Бұларға айтпаңыз. Бұл исполнитель. Бұл емес сөйлеп. Мен сөйтіп алдым да сөйлеп қойдым. Халық куә, ел куә, 250 мың халық Қызылорданы ертең ақпараттандырамыз. Бұндай жөнсіздікке, жүгенсіздікке жол бермейміз. Президент қоғамның мүшесі. Олар барлық Не дейді? Олар исполнительдер жүрген. Бұлардың күнәсі жоқ. Болып жатқанды мен жеткіземін, өйткені ояқ Қазақстан бәрі ровно саясат. Менің мына үйімнің шығынын өтесін, мен қазір кетем. Келсін соған әкімнен, ешкім не адам сөйлесем, городской әкімнен келді, ештеме шешкен жоқ. Маған 21 күнге келіп общежитиеға дейді. Барсын общежитиеға өзі. Мен общежитиеға да ештеме деге бара алмаймын, мен оған нем де келмейді жағдайымда. Онан қалса лагерге бар дейді жаңағы. Оты да жаңағы пеші де жоқ. Мен бармаймын ешқайда. Менің өзімнің ошағым бар, шаңырағым бар, осы жерде отырамын. Болды. Өлсем де шықпаймын үйімнен. Алдамайды.